Ұрлық түбі қорлық. Ірі мөлшерде қаржы жымқырып, Біріккен Араб Әмірліктерінде бой тасалап келген Какаду жауапкершілік шектеулі серіктестігінің директоры Мирхат Әлімбетов бүгін Астанаға экстрадицияланды. Салымшының сан соқтырған кәсіпкер жалпы сомасы 800 миллион теңгеден астам қаржыны қолды қылды деп айыпталып отыр. Біздің арнаның тілшілері түнде қонған ұшақтағы Әлімбетовпен бірауыз тілдесіп үлгерді. Кәсіпкер кінәсін мойындады ма? Толығырақ әріптесім Асқарбек Қазанғаптар қатысын. Үлескерлердің қомақты қаржысын қалтасына басқан құрылыс компаниясының директоры Қазақстаннан қашқан болатын. Ұзақ уақыт бойына құрық бойлатпаған ірі кәсіпкер осыдан бірнеше жыл бұрын Араб әмірліктерінде құрықталды. Ал оны Қазақстанға экстрадициялау туралы шешім кеше 4 сәуір күні шықты. Дубайдан әуеге көтерілген Әлімбетов мінген ұшақ Астанаға түнгі 1:30 қонды. 7 жыл бойы жырақта жасырынған кәсіпкер көп күттірмеді. Қолдағы кісенді бет орамалмен жапқан, сірә көпшілік назарын өзіне аударғысы келмеген сынайлы. Ал жүздеген миллионды жымқырды деген айыпты мойындағысы жоқ. 45 жастағы кәсіпкер 2005-2007 жылдар аралығында Елордада қыпшақ тұрғын үй кешенін тұрғызуы тиіс болған. Оның орнына салымшылардың 400 миллионға жуық теңгесі мен мемлекеттің 434 миллионнан астам қаржысын алып тайып тұрды деп айыпталуда. Жоспар бойынша Қыпшақ тұрғын үй кешені 2007 жылы қолданысқа берілуі тиіс болған. Жиған қаржысын құйып қапелімде сан соққан тұрғындар пәтерге кіру сәтін ұзақ жылдар бойы сарғая күтті. Жарты жолда қалған жұмысты 2013 жылы жеке құрылыс компаниясы аяқтады. Бұл күні үлескерлердің бәрі баспаналы болған. Хамид Жұмағалиев 2005 жылы Какаду құрылыс компаниясына тіркелген үлескерлердің бірі. Қала шетіндегі пәтерін сатып, жалпы сомасы 50 мың ақш долларын екі бөлмелі пәтер алам деген үмітпен берген болатын. Бірақ қоныс тойының ауылы бірнеше жылдарға алыстаған. 2007-те тапсырылады деп, ой жақсы болды деп, пенсияның алдында айтып бір дұрыс үйге кірем бойда ойладық қой. Оны мен әртүрлі нелер болып кетті, иә, содан кейін 2007 кетті, 9 кетті, 11 кетті. Біздер бәріміз мінезді кісілер, анда шабамыз, мында шабамыз деп засұрышық таба алмаймыз кім екен. Содан осы 2013 жылы июнь айында кірдік қой. Жүздеген миллиондарды жымқырды делінген бизнесменнің Дубайда екендігі 2012 жылы белгілі болды. Құзырлы органдар ұстағанмен Әлімбетов темір торға түспеудің амалын тапқан екен. Күні бүгінге дейін Біріккен Араб Әмірліктерінде бостандықта жүрген. Өзінің паспортын Біріккен Араб Әмірліктерінің құзырет органдарына кепіл ретінде қалып, паспортсыз Біріккен Араб Әмірліктерінің территориясында бос жүрген болатын. Соңғы 5 жыл ішінде Қазақстанға 400-ден астам адам экстрадицияланды. Нақтырақ тоқталсақ, өткен 2 жылдың ішінде Біріккен Араб Әмірліктерінен 8 азамат қайтарылды. Қазақстан экстрадициялау туралы 20-дан астам елмен келісімге отырған. Олардың қатарында АҚШ, Қытай, Испания, Португалия, Румыния, Швеция, Болгария, Германия мен Финляндия бар. Поручение главы нашего государства. Елбасы бас прокуратураға шетелде іздеуде жүрген Қазақстан азаматтарының ол жақта жазаларын өтемей елге қайтаруға қатысты шараларды қолға алуды тапсырған болатын. Өзге елде жазасын өтеп жүрген азаматтардың құқығын қорғау мақсатында халықаралық келісімдерге келу бойынша жұмыстар атқарудамыз. Соңғы 5 жыл ішінде 291 шетел азаматын өз елдеріне қайтардық. Осылайша мемлекет бюджетінің 375 миллион теңгесін үнемдедік. Бас прокуратураның мәліметі бойынша Қытайда 10 қазақстандық жазасын өтеп жатыр. Оларды елге қайтарудың жайы қазір қаралу үстінде. Ертең осыдан 2 жыл бұрын есірткімен ұсталған Ақжарқын Тұрлыбайдың апелляциялық шағымын Қытай соты қайта қарамақ. Өмір бойына жаза арқалаған арудың жазасын жеңілдетсе, біздің прокуратура отандасымызды елге қайтарудың қамына кіріспек. Асқарбек Қазанғап, Ержан Рахманбердиев, Өмірбек Ізімов, 24 кезет, Астана.